Тікелей эфирде осы аптадағы ең маңызды оқиғалармен студияда Мұхаммедәлі Шалқарбай. Армысыздар. Бүгінгі бағдарламада Ауғанстан азаматы Шымкентте 130 грамм мефедронды тасымалдап жүрген, Түркістанда ер адам әкесін өлтірді деген күдік келінді. Қазақстандықтар алаяқтардың арбауынан әлі де түсіп қалып жатыр. Ауғанстан азаматы Шымкентте 130 грамм мефедронды тасымалдаған, ол жүргізген Chevrolet Cruze көлігінің салонынан тыйым салынған заттар табылды. Полиция қызметкерлері оны құрықтап, Шымкенттегі уақытша ұстау изоляторына қамады. Айта кетейік, 21 жастағы жігіт Қазақстанда 4 жылдан астам уақыт тұрып келген. Түркістанда 3 айдан кейін ер адамның өліміне күдікті ретінде өз ұлы ұсталды. 67 жастағы ер адам 24 шілдеде кеуде тұсындағы пышақ жарақатымен ауруханаға жеткізілген болатын. Тамыз айының басында ол қайтыс болды, ал қараша айында өз әкесін өлтірді деген күдікпен 42 жастағы ұлы ұсталды. Болжам бойынша ол өз әкесін кезекті жанжал кезінде жаралаған. Шымкентте екі адам жол апатынан қаза тапты. Төлеметов көшесінде Алматы тас жолының бойындағы автохалыққа қызмет көрсету орталығына жақын маңда Kia Rio және Nexia көліктерінің қатысуымен соңы адам өлімін әкелген жол апаты орын алды. Соқтығыс салдарынан Nexia жүргізушісі мен оның жолаушысы оқиға орнында көз жұмды. Қазіргі уақытта тергеушілер оқиғаға кінәлі тұлғаларды анықтап, тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Шымкентте 14 қараша күні түнгі сағат бір шамасында Рысқұлов пен Шаяхметов көшелерінің қиылысында Toyota Camry және Hyundai Elantra көліктерінің қатысуымен жол апаты болды. Екі көлікте Рысқұлов көшесі мен шығыс шағын ауданына қарай жүріп келе жатқан. Алдын ала мәлімет бойынша Hyundai Elantra жүргізушісі тежегішті басып үлгермей, алдында келе жатқан Toyota Camry көлігін соққан. Toyota жол жиегіне шығып кетіп, қоршау мен жол жағадағы ағаштарға соғылды. Абырой болғанда оқиғадан зардап шеккендер жоқ. Алайда көліктерге айтарлықтай зиян келген. 17 қарашада әлем бойынша жол көлік оқиғаларында қаза болғандарды еске алады. Құқық қорғаушылар осы күнге орай жол апаты салдарынан қирандыға айналған көліктердің шеруін ұйымдастырды. Акцияның мақсаты қаза болғандарды еске алу және қазақстандықтарға жол қауіпсіздігі туралы ескерту. Жол қозғалысының барлық қатысушыларынан көлік апатына қатысты мәселелердің бәріне жіті назар аударуды сұраймыз. Жол көлік оқиғаларының негізгі себептері қарсы бағыттағы жолға шығу, айналып өту мен маневр жасауды бұзу және жылдамдық режимін бұзу. Полицияның мәліметінше ең көп апаттар халықаралық Самара-Шымкент тас жолында орын алады. Бұл жолдың өткізу қабілеті тәулігіне 4000 көлікке шақталған. Бүгінде бұл жолмен кем дегенде 20 мыңнан астам көлік өтеді, яғни 5-6 есе көп, және басым бөлігі жүк көліктері. Полиция жол апатының алдын алды. Ішімдік ішіп алған автобус жүргізушісі 40 жолаушыны тасымалдаған. Ақмола облысының полицейлері патрульдеу барысында автобусты тоқтатты. Көлікті Түркістан облысының 50 жастағы тұрғыны тізгіндеген. Құжаттарды тексеру барысында заң өкілдері жүргізушіден алкогольдің иісін сезген. Медициналық тексеру кезінде автобус жүргізушінің ішімдік ішкені анықталды. Автобус салонында 40 жолаушы болған. Жүргізуші көлігінен айырылып, айтулы автобус басқа жүргізушімен әрі қарай жолға шықты. Түркістан облысында полицейлер 4,5 мыңнан астам жол ережесін бұзу жағдайын анықтады. Қауіпсіз жол жедел профилактикалық шарасы барысында Түркістан облысында көлікке заңсыз құрылғы орнатудың 74 фактісі, 5 жүргізушінің рейс алдындағы медициналық тексерістен өтпеуі және 147 техникалық тексерудің болмауы анықталды. Сонымен қатар 195 жүргізуші телефонды көлік жүргізу кезінде пайдаланғаны үшін және 202 жүргізуші міндетті сақтандыру заңнамасын бұзғаны үшін әкімшілік жауапқа тартылды. 2224 көлік иесі жылдамдықты асырған, тағы 196 адамның маневр жасау ережелерін бұзғаны және 10 қарсы жолаққа шығу фактілері анықталды. 11 жүргізуші көлік құралдарын ішімдік ішкен күйде басқарған. Жалпы рейд барысында 274 көлік құралы айып тұрағына қойылып, құқық бұзушылар жауапкершілікке тартылды. Мысалы, Шардара ауданындағы бір трассада тәртіп сақшылары мотоциклді тоқтатты. Тексеру кезінде жүргізушінің көлік құралын ішімдік ішіп басқарған анықталды. Құқық бұзушыға қатысты әкімшілік хаттама толтырылып, мотоцикл айып тұрағына қойылды. Шымкентте көлік терезесін күңгірттеп алған үшін 20 мыңға жуық жүргізуші жауапқа тартылды. Көлік терезесін қараңғылау жүргізушілердің жолда көру қабілетін шектейді. Мұның салдары жол көлік оқиғаларына келуі мүмкін. Жыл басынан бері автокөліктердің терезелерін күңгірттеу 20 мыңнан астам фактісі анықталды. Құқық бұзушылар жауапқа тартылды.
9-ші қараша күні Ибрагим ата көшесінде орналасқан жеке тұрғын үйдің ауласында үй мен сарайдың шатыры өртенді. Оқиға орнына өрт сөндірушілер келді. Жалынды ауыздықтау жұмысы 40 минутқа созылды. 9-ші қараша сағат 21:26-да Шымкент қаласы Еңбекші ауданы Ибрагим ата көшесінде орналасқан жеке тұрғын үйдің ауласында уақытша тұрғын үйдің шатыры көлемі 136 шаршы метр және оған жапсарланған салынған сарайдың шатыры 64 шаршы метр толығымен жанды. Өрт сағат 22:21-де оқшауланып, сағат 23:00-де толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Оқиғаның орын алу себебі анықталуда. Өрт сөндіруге Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінен 5 техника және жеке құрамнан 26 адам жұмылдырылды. Ақжайық шағын ауданында Volkswagen Golf автокөлігі өртенді. Көлікті шарпыған жалын дер кезінде сөндірілді. Қазіргі таңда оқиғаның себебі анықталуда. Өртті сөндіруге 3 техника бірлігімен 13 адамнан тұратын жеке құрам қатысты. Құтқарушылар тұрғын үйдегі алапат өртті сөндірді. Сайрам елді мекенінде тұрғын үй мен шаруашылықтың ғимаратының шатыры өртенді. Өрт 48 шаршы метр аумаққа тарады. Өрт сөндіру кезінде құтқарушылар аймақтан 2 газ баллонын шығарып үлгерді. Жапа шеккендер жоқ. Құтқарушылар өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтауды сұрайды. Төтенше жағдай департаменті өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіру мақсатында рейдтер жүргізуде. Жылу беру маусымының басынан бері елімізде өрт салдарынан 31 адам қаза тапты. Төтенше жағдай департаменті қазақстандықтарды қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Азаматтарды хабардар ету мақсатында құтқарушылар тұрғын үйлерде рейдтер жүргізуде. 1 қазаннан бастап елімізде 600-ден астам өрт болды. Мамандар олардың негізгі себептері ретінде электр құрылғыларындағы ақаулар, электр сымдары мен жылу пештерінің ақауларын атайды. Осындай рейдтер барысында құтқарушылар өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіріп, көмірқышқыл газының қауіпті деңгейі туралы сигнал беретін арнайы датчиктер орнатады. Төтенше жағдай департаменті азаматтарға 1 кезекте өздерінің қауіпсіздігі туралы ойлану қажеттігін еске салады. Қаза тапқандардың жалпы санының 1/3-і ішімдік ішкен күйде болған. Бұл дегеніміз бәрі адамнан болады. Сондықтан өрттің болмауы үшін өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтау керек. Сонымен қатар өрттер көбінесе әлеуметтік тұрмысы төмен отбасылар тұратын жерлерде орын алады. Яғни бұл тікелей өрт қауіпіне әсер етеді. Түркістан облысында әйел 8 адамды алдап, ақшасын алды деген күдік келінді. Ол Жетісай ауданында тұратын жәбірленушілердің біріне кәсіп үшін бизнес жоспар жасауға және мемлекеттен қайтарымсыз несие алуға көмектесуге уәде берген. Аудан тұрғыны танысының сөзіне сеніп, оған 1,5 миллион теңге берген. Алайда ақшаны алғаннан кейін күдікті түрлі сылтаулар айтып, 1 жыл бойы уәдесін орындамаған. Тәртіп сақшылары күдіктінің осыған ұқсас алаяқтық оқиғасына қатысы бар екенін анықтады. Жәбірленушілерге келген шығын шамамен 6 миллион теңгені құрады. Күдікті алған ақшасын өз қажетіне жұмсаған. Қазіргі таңда қылмыстық іс сотқа жолданды. Алаяқтар шымкенттік тұрғындарға жоқ тауарды сатып, миллиондаған теңге шығынға ұшыратқан. Полиция Тараз қаласының 22 жастағы тұрғынын және оның алматылық шымкенттік 2 сыбайласын ұстады. Олар әлеуметтік желіде брендтік аяқ киім мен сөмкелерді сататын жалған аккаунт ашқан. Интернет дүкені үшін олар қымбат тауарлардың түп нұсқа суретін көшіріп алып, сатып алушыларға жеткізу шарттарын түсіндіріп, төлемді аударым арқылы немесе арнайы есепшот арқылы алып отырған. Тапсырыс берген затын ала алмаған тұтынушылар полицияға шағым түсірді. Бірнеше рет алаяқтық жасаған бойынша тергеу жүргізілді. Күдіктілер қамауға алынды. Онлайн алаяқтардың әрекетінен зардап шеккендер бүкіл ел аумағында болуы мүмкін. Полиция ескертеді, хабарландыру сайттарын пайдалану кезінде тауарды алғаннан кейін төлем жасауға келіскен жөн. Бейне мәтін арқылы байланысқа шығып, тауардың бар екеніне көз жеткізіңіз. Ешқашан бейтаныс адамдарға жеке мәліметтеріңізді, банк карталарыңызды, нөмірлері мен кодтарды жібермеңіз. Түркістан облысында Киберпол арнайы тобының қызметкерлері интернет алаяқтық қылмыстарына қатысы бар 34 жастағы ер адамды ұстады. Ол жәбірленушілерге ақша қаражаттарыңызды көбейтіп беремін деп сенімдеріне кіріп, онлайн несие рәсімдеген, алаяқтық жолмен тапқан қаражатты жеке басының пайдасына жаратқан. Тексеру кезінде күдіктінің жалпы 87 жайтқа қатыстылығы дәлелденді. Жәбірленушілерге келтірілген шығын көлемі 337 миллион теңгеден асты. Күдікті қамауға алынды. Бұдан өзге полицейлер интернет алаяқтық қылмыстарына қатысты бар 22 жасар жігітті анықтады. Ол Алматы қаласынан ұсталды. Күдікті әлеуметтік желіде жиһаз құрастыру бойынша жалған парақшалар ашып, жәбірленушілердің тапсырысын қабылдап, ақшаларын иемденіп отырған.
күдіктінің Түркістан облысы көлемінде 4 қылмыстық іске, ал республика бойынша 18 іске қатысы бар болып шықты. Тергеу амалдары жалғасуда. Бұл қылмыстар антифрауд операциясы басталған алғашқы күндерде ашылды. Жалпы жоғарыда аталған жағдайлардан басқа, Түркістан облысының полицейлері бір күннің ішінде бұрын жасалған 5 қылмысты ашып, 18 бірлік контрафактілік өнім тәркіледі. Түркістанда ер адам көліктің терезесінен темекі тұқылын лақтырғаны үшін жазаға тартылды. Полицияға арнайы хабарлама келіп түскен. Онда қала көшелерінің бірінде «Газель» көлігінің жүргізушісі темекі тұқылын лақтырғаны айтылған. Қоғамдық орындарды ластау фактісі бойынша құқық бұзушыға әкімшілік жауапкершілікке тартылып түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Профилактикалық шаралар барысында облыс орталығында полиция қызметкерлері 150-ден астам әртүрлі құқық бұзушылықты анықтады. Олар бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылған. Азаматтарды қоғамдық тәртіпті сақтауға, қоғамдық орындарды ластамауға және жолдарда абай болуға шақырамыз. Түркістан облысының полицейлері қоғамдық орындарда қорқор шегуге тыйым салатын заң аясындағы рейдтік шараларды өткізді. Рейд барысында облыс орталығымыздағы көңіл көтеру орындарында қорқор шегу бойынша 82 құқық бұзушылық анықталды. Жалпы айыппұл сомасы шамамен 2,5 миллион теңгені құрады. Тәртіп сақшылары рейдтерді жалғастырып, заңды сақтауға және тек үй жағдайында қолдануға рұқсат етілген қорқорларды денсаулыққа зиянды және заңмен тыйым салынған құралдар ретінде пайдаланудан бас тартуға шақырады. 3,500-нан астам қылмыс қызметтік иттердің көмегімен ашылды. Күш-қуат, төзімділік, адалдық және дамыған интуиция – осы қасиеттер полиция иттеріндегі нағыз батырларға айналдырады. Бірақ сөзсіз олардың ең басты қабілеттерінің бірі өткір иіссезу. Иттің иіссезуі адамнан әлдеқайда мықты. Ол 2 миллионға дейінгі түрлі иістерді ажырата алады. Осы ерекше қасиеттерді иттерді қызметтік іздестіру жұмыстарында пайдалануға мүмкіндік береді. Әмбебап төрт аяқты полицейлер адамдарды есірткімен жарылғыш заттардан іздейді. Олар тәртіп сақшыларына түрлі міндеттердегі көмек көрсетеді. Бүгінде ішкі істер органдарында жүздеген иттер қызмет атқарады. Олардың көпшілігі анықтау жұмыстарында қызмет етеді. Ит тек есірткі заттарын ғана емес, сонымен қатар олардың пайдаланушыларын да анықтай алады. 10 айдың ішінде қызметтік иттердің көмегімен 3,500-нан астам қылмыс ашылды. Шамамен 1200 тексеру шараларын жүргізілді. Заңсыз айналымнан 4 тоннадан астам есірткі заттары тәркіленді. Оның ішінде 87 килограмм синтетикалық есірткі бар. Мұндай тексерулер тұрақты түрде әуежайларда, жолаушылар пойыздарында, вокзалдарда, сондай-ақ Қазпочта бөлімдерінде жүргізіледі. 10 айда кәмелетке толмаған қазақстандықтар 1388 қылмыс жасаған. Оның жартысынан жуығы ұрлық жасау фактісі. Екінші орында тонау, үшінші орында бұзақылық әрекеттері тұр. Одан кейін төбеде және денсаулыққа зиян келтіру фактілері келеді. Мамандардың сөзінше жасөспірімдер қылмыстық жауапкершілікке 16 жастан бастап тартылуы мүмкін. Аласы ауыр қылмыстар, мысалы кісі өлтіру немесе зорлау жағдайында 14 жастан бастап жауапқа тартылады. Бұл жағдайда жаза ересек адамдармен бірдей тағайындалатын болады. Ал 14 жасқа дейінгі жасөспірімдер қылмыстық жауапкершіліктен босатылады. Дегенмен арнайы есепке алынады. Егер бала түнде көшеде жалғыз жүріп, түрлі заңға қайшы әрекеттер жасаса, ал ата-аналар тәрбиеге немқұрайды қараса, онда оларды дұрыс тәрбие бермеген үшін жауапқа тартуға болады. Егер бала 23:00-ден кейін ересектерсіз көшеде жүрсе, немесе 22:00-ден кейін ойын сауық орындарында болса, оның заңды өкілдері де жауапқа тартылуы мүмкін. Биыл 100,000-нан астам ата-ана жазаланған. Кәмелетке толмағандар үшін әкімшілік жауапкершілік 16 жастан басталады және ол көбінесе айыппұлдар мен өтемақыларды қамтиды. Дегенмен жасөспірімдердің ақшасы болмағандықтан оны ата-аналары төлеуге мәжбүр болады. Бұндай жасөспірімдер мен кәмелетке толмағандар жөніндегі комиссия айналысады. Біз баланың қарым-қатынас орнату ортасын анықтап, оны жанында жүрген теріс элементтерден оқшаулауға тырысамыз. Барлық мүмкіндіктерді қолданып, мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, осы жасөспірімді реабилитациялаумен айналысамыз. Сонымен қатар білім беру органдарымен бірге оны әртүрлі бос уақыт өткізу шараларына, спорттық іс-шараларға тартамыз. Кәмелетке толмағандардың арасындағы қылмыстардың 58% мүліктік сипаттама, ұрлық, көлік ұрлау, бопсалау және тонау болып отыр. Жасөспірімдердің бұл әрекеттеріне оңай ақшаға деген қызығушылық себеп болып отыр. Мамандардың сөзінше, олар жиі ересектердің заңсыз әрекеттерін қайталап, немесе олардың назарын аударуға тырысады екен. Балалар негізінде мәжбүрліктен, қажеттілік салдарынан немесе адреналин үшін заңды бұзады. Бұл жерде орта маңызды рөл атқарады. Егер орта қолайлы болса, бала заңды саналы түрде бұзбайды деп айтуға болады.
Психологтардың пікірінше жазалау мәселені шешуде әрдайым тиімді бола бермейді. Маңыздырақ фактор тәрбие, назар аудару және қарым-қатынасты құрайды. Осындай жағдайларда жасөспірімдер қылмыс жасауға деген ынта болмайды. Бүгінге айтарымыз осы, егер жол апаты өртіне тағы да басқа шұғыл оқиға көрсеңіз, құқық қорғау органдарының заңсыз әрекетіне тап келсеңіз, қызықта ерекше жағдайға куә болсаңыз, Отырар телеарнасының шұғыл шақырылым бағдарламасының редакциясына фото-видеосын жіберіп, хат жолдап хабарласыңыз. Аман, сау болыңыздар!